Теміртаулықтар жылуға жармай отыр. Үйдегі ауа температурасы 16 градустан жоғары көтерілмейді. Ал күн күрт суып кеткенде 12 градусқа дейін төмендейді. Бүгін үкімет отырысында премьер-министр осылай деп өңір басшысына ескерту жасады. Бұл мәселені 30-шы желтоқсанға дейін реттеуді тапсырды. Бақытжан Сағынтаев энергетика министрінің есебінде тыңдады. Қанат Бозымбаевтың айтуынша, Теміртауда қазір 6 қазандықтың 3-ші ғана жұмыс істеп тұр. Онда жылу маусымы басталғалы бері 9 рет апаттық жағдай болған. Бұл қазандықтар ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі. Премьер-министр Мырзаның тапсырған негізінде осы әкімшілік қатан бақылауға алып 30 декабрьге шейін бірінші қазандықтың капиталдық жөндеуін бітіру керек. Төртінші онда қазан іске қосылса ешқандай проблема осы станцияда болмайтын сияқты. Біз бұл мәселені бір ай бұрын көтергенмін, осындай отырыста айтқам. Сондықтан жауапкершілік осы жергілікті атқарушы органдардан. Сондай ақ министр электр стансаларының отын қоймаларында 3 миллион тоннадан астам көмір мен 24 мың тонна мазут жиналған атап өтті. Бұл бекітілген мөлшерге сәйкес үкімет басшысы энергетика министрлігіне жылу электр стансаларындағы қазандықтар мен жанармай құю бекеттеріндегі отын қорын бақылауды тапсырды. Ал өңір басшыларына халық жаңа жылды жылусыз қарсы алып жүрмесін деп ескертті.